Саламатсыздар білім алушылар. Бүгінгі сабағымыз бірге білім жобасының аясында өтуде. Қазақстан тарихына бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз азамат соғысы және шетелдік интервенция. Азамат соғысы деп отқанымыз ол бір мемлекеттің ішіндегі азаматтардың біріне бірі қарулы қақтығыс өткізуі. Интервенция дегеніміз өз мемлекеттің ішіндегі болып жатқан әртүрлі жағдайларға тәртіпсіздікке байланысты сырттан күші әкелу арқылы басатын болатын болса, ол интервенция, ол өз аты айтып тұрғандай шетелдік интервенция. Ең бірінші бұл жақта айтылатын мәселе 1918 және 1920 жылдар аралығында болған азамат соғысында мынау бұл жерде бізде патшалық Ресейдің тарапынан үш адам бар. Ол адмирал Колчак, содан кейін Дутов пен Аненковтың отрядтары. Осы кісілердің төңірегінде айтылатын азамат соғысы. Атаман Дутов туралы айтатын болатын болсақ, маусымда 1918 жылы мынау Орынбор қаласын азат етіп алғаннан кейін темір жолды кесіп тастаған. Содан келесі айтылатын нәрсе, бұл темір жол сол кезде Қазақстан мен орталық Ресейді байланыстырып тұрған. Бұл жердегі екі мәселе, патша өкіметін қолдайтын адмирал Колчак, Дутов, Аненков тарапынан болса, екінші тараптан ол кеңес өкіметінің орнаушыларының арасында болған азамат соғысы. Келесі айтылатын мәселе, 1920 жылы Түркістанда ең бірінші осы азамат соғысына халықты қабылдау мәселесі бойынша шешім қабылданады. Сөйтіп 1920 жылдың соңына қарай Казвоенкоматтың несі бойынша Бөкей, Орал және Торғай облыстарында 37 әскери бөлімдер құрылған болатын. Келесі айтылатын нәрсе, мына әскери бөлімдер құру барысында атсалған адамдар, олар Әліби Жангелдин, ол төтенше комиссар дала өлкесінің, сонымен қатар Торғай уезінің военкомы Амангелді Иманов қызмет атқарды. Сонымен қатар бұл жерде солтүстік Жетісуда мына совет өкіметінің орнауы бойынша Черкас бекінісі үлкен қызмет атқарды десек болады. Бұл Черкас қорғанысының уақытысына келетін болатын болсақ, ол маусым 1918 және қазан 1919 жыл. Сөйтіп сол кездегі мынау Колчак әскерлері 1919 жылы Қостанайды өзіне бағындырды. Келесі айтылатын нәрсе, мынау оңтүстік майдан болды. Оңтүстік майданды басқарған Фрунзе деген кісі болатын. Маусымда 1919 жылы осы кісілердің бастамасымен Уфа қаласы азат етілді. 5-ші қаңтарда 1920 жылы Түркістан майданы Гурьев қаласын азат еткен болатын. Колчак әскерінен болмаса жаңа біз айтып отқан патша өкіметінің тарапынан Дутов пен Аненковтан. Гурьев қазіргі Атырау қаласы. Содан кейін мынау Орал фронтын жою мәселесі бойынша ол күзде 1919 жылы іске асырылды. Келесі айтылатын болсақ, 5-ші шығыс майданы болды. 5-ші шығыс майданын бастаған Тухачевский, генерал-майор Тухачевский. Осы кісілердің бастауымен солтүстік және шығыс Қазақстан қалалары азат етіліп, кеңес өкіметінің тарапына патша өкіметінен Петропавл қалалары, Ақмола. Сөйтіп қараша айында 1919 жылы
Ақмола алынып, сөйтіп Колчак әскері Қазақстан жерінен азат етілді дегенге келеміз. Наурыз айында, наурыз айының соңында 1920 жылы ақ әскерлер ден Семей облысы және Жетісу майданы азат етілді. Маусым айында 1910 жылы Верныйда көтеріліс басталды. Болып жатқан жағдайларға байланысты. Мынау 1990-да 1919 жылы кеңес өкіметі Қазақстан жерінде темір жол салу мәселесі бойынша шешімге келді. Ол темір жол 1990 айында 1919 жылы салынған Александр Гай Эмба деген. Өзі аты айтып тұрғандай, Ресей Қазақстанмен байланыстыратын темір жол. Енді бояқтағы мақсат Ембі мұнайын, Қазақстандағы ең бірінші табылған Ембі мұнайларын Ресейге тасымалдау үшін істелінген. Келесі айтылатын нәрсе, мынау бүкіл адами ресурстарды, табиғи ресурстарды мобилизациялау басталды. Сөйтіп саяси әскери коммунизм деген ұғым пайда болды Азамат соғысында. Сөйтіп сол кезде осы 1914-18 жылғы бірінші дүниежүзілік соғыс кезіндегідей ауыл шаруашылық өнімдері, оның ішінде мал өнімдеріне байланысты жиналған нелер сияқты азамат соғысында да осындай халықтан осындай әртүрлі мобилизациялау шаралары, яғни алым-салық жинау мәселелері көптеп қолданылған болатын. Енді әскери коммунизм саясаты туралы айтатын болатын болсақ, олардың біріншісі мынау национализациялау деген, яғни мемлекеттендіру деген түсінік бар. Ол деп отқанымыз жекешелендіру және мемлекеттендіру деген екі мағына бар. Бұл жерде азамат соғыс кезінде мемлекеттендіру басын көпшілік алды. Ал 93-94 жылдары Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін жекешелендіру, яғни кәсіпорындарды жекеге беру мәселесі бола бастады. Сөйтіп сол кезде мынау әскери коммунизмдегі ең бірінші көрініс тапқан нәрсе мынау мемлекеттік бюджет деген нәрсе қалыптаса бастады. Содан кейін көптеген кәсіпорындарды мемлекеттендіру мәселесі қалыптаса бастады. Сөйтіп көптеген жаңағы кәсіпорындар национализацияланып, яғни мемлекеттендіріліп кетті. Енді мысал айтатын болатын болсақ, 1913 жылы мұнай өндіру азамат соғысының ықпалынан 4 есеге қысқарып кетті, кеміп кетті. Көмір өндіру 5 есеге неғып кетті, қысқарып кетті. Ал мыс өндіру бойынша айтатын болатын болсақ, ол тіптен де тоқтап қалды азамат соғысы кезінде өндірісі. Келесі айтылатын нәрсе, мынау кәсіпорындардың бәрі бар күшіне жұмыс істей алмады. Азамат соғысының барысында 8 миллион адам қаза тапты. Келесі айтылатын нәрсе, сол кезде тау қырандары деген партизандық отряд құрылған болатын. Өзі ат айтып тұрғандай, тау қырандары болғаннан кейін ол Алтай таулары мен Тарбағатай тауларында жасақталған топтар болып есептеледі. Содан келесі айтылып жатқан нәрсе, Аненков дедік бағаны, Дутовты айттық, адмирал Колчакты айттық. Енді Аненков туралы айтатын болатын болсақ, ол Жетісуда өте қатыгездігімен көзге түскен адам деп айтсақ болады. Сөйтіп келесі айтылатын нәрсе, сол кезде кеңес өкіметі Алаш Орда өкіметімен келісімге келіп, сол жердегі жақсы специалистерді, яғни қызмет өкілдерін өздеріне тарту
мәселесі бойынша жұмыс атқарылған болатын. Сөйтіп, алаш интеллигенциясының көптеген адамдары кеңес өкіметіне жұмыс атқару мәселесі бойынша ауысқандығын білеміз. Бірақ азамат соғыс біткеннен кейін ол кісілердің бәрі қудалауға ұшырап, сталиндік репрессияға ілініп кеткендігін білетін болатынбыз. Сонымен келесі айтатын нәрсе, сол кезде Ахмет Байтұрсыновтың айтылған сөзі бар. Мынау Ресейдің декларациясы, халық құқықтары туралы декларациясы шығуы, ол Қазақтың мемлекеттік проблемасына баста назар аударылады деген сөздері бар. Сөйтіп, 4-ші сәуірде 1919 жылы азамат соғысына қатысқан Алашорда өкіметінің өкілдеріне байланысты ешқандай жазалау шаралары болмайды, ешқандай қуғын сүргін болмайды деген шешім қабылданған болатын. Осымен сабағымыз аяғына жетті. Сау болыңдар.